Семейде ядролық сынақ алаңы кеше және бүгін деп аталатын публицистикалық зерттеулермен Абай ақынның ұстазы Байкөкше Балғынбайұлының жыр жинағы жарық көрді. Бұл туындылары жергілікті журналист жазушы Дәулет Сейсенұлы жазып құрастырды. Байкөкше ақын туралы бұрын ел аузынан там-тұмдап жеткен деректер ғана кездесуші еді. Енді бұл жинақта оның өлеңдері, дастандары топтастырылып отыр. Ал осыдан 20 жыл бұрын елбасының жарлығымен жабылған Семей полигоны туралы кітап екі бөлімнен тұрады. Алғашқысы өткенге салауат, екіншісі бүгіннен шапағат деп аталады. Мұнда автор өзінің бала кезінде қызық көріп тамашалаған ядролық жарылыстардың қаншалықты халыққа қасірет әкелгенін жазады. Тәуелсіз Қазақстанның 20 жылдығы ядролық қарусыз әлем үшін жасап жатқан қадамдары жан-жақты баяндалады. Кітаптардың тұсаукесеріне арнайы келген академик ұлттық ядролық орталықтың жетекшісі Қайрат Қадыржанов Курчатов қаласындағы игі өзгерістер мен қазақстандық ғалымдардың жетістіктеріне тоқталып өтті. Қазір сынақ алаңын 99% тексеруден өтіп, болашақта арнайы аудан ашу мәселесі қаралып жатыр. Суреттердің өзі екі бөлімнен тұрады. Алғашқы бөлімнің суреттерін жаңағы 46 жылы басталған ғой, соғыс аяқталғаннан кейін ақ. Сталиннің осы полигонды ашу жөніндегі жарлықтарын, құжаттарын тауып алып жарияласақ, оның кейінгі жаңағы елдің қасіретін бейнелейтін суреттерді көрсетсек, ал екінші бөлім керісінше өзіміздің елбасының жарлығын келтіре отырып жабылғандығы туралы оның кейінгі жердегі жаңағы оң өзгерістерді сипаттауға тырыстық.